Бірінші 90-да күндізгі стационарға жатқызылған 11 мыңдай адам тіркелді. Олардың 6 мыңнан астамы әлеуметтік сақтандыру аясында медициналық көмек көрсетілген. Сонымен қатар, қымбат тұратын операциялардың 77 түрін медициналық сақтандыру есебінен жүргізілді. Оның әрбірінің орташағыны шамамен 3 миллион теңге. Как вы знаете, реализация визитов. Биылғы жылға Ақмола облысының денсаулық сақтау ұйымдары үшін медициналық қызметтерге 64 миллиард теңге төленеді деп жоспарланған. Оның ішінде тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі 39,2 миллиард теңге. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға 24,9 миллиард теңге қаражат бөлінбек. Өткен жылдың қорытындысы бойынша амбулаторлық емханалық деңгейде 1,429,000 медициналық қызмет көрсетілді. Медициналық көмектің қолжетімділігі мен сапасын арттыру мақсатында жасырын пациент бағдарламасы іске қосылды. Осы бағдарлама бойынша бұқара медициналық сақтандырудың мықты және осал тұсын анықтайды. Сондай-ақ медициналық ұйымдардың кол орталықтарына кез келген уақытта қоңырау шалып, өз сауалдарына жауап алады. Необходимо отметить, что өткен жылдың бірінші 90-ы бойынша шұғыл емдеуге жатқызу деңгейі 7,9%-дан 58,18%-ке көтерілді. Ал осы жылдың бірінші 90-ы бойынша ол көрсеткіш 66,17%-ке жетті. Қымбат операциялардың 77 түріне қалалар мен шалғай орналасқан ауылдардың тұрғындары бірдей қол жеткізе алады. Пациент жоспарлы медициналық көмекке сенім білдіре алады. Айта кетейік, әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры қолдау 24/7 мобильді қосымшасын іске қосты. Бағдарлама қосымшаға келіп түскен тұрғындардың өтініштерін өңдейді. Содан кейін оларда сараптамалық бақылау үшін тиісті медициналық мекемелерге жібереді. Абзал Азаматұлы, Мүслім Асхатов, Азамат Бекмағамбетов, Елдос Шаркен, Көкше ақпарат.